ал қытайлар қартайып барады ресми статистикаға сәйкес ел тұрғындарының 21 пайызының жасы алпыстан асқан бұл зейнетақы қорының сарқылуы жұмыс төге қабілетті адам санының азаюы бала туу көрсеткішінің төмендеуі сияқты күрделі демографиялық проблемаға алып келді мұның бәрі елдегі 1980 жылдары қабылданған бір отпасыға бір бала саясатының кесірі жалғыз қарттарға күтім жасау қоғамда күрделі мәселеге айналды ел жастары қарияларға қарауға құлықсыз басым көпшілігінде уақыт жо қарттар үйі көбейген күтім жасау қызметіне сұраныс жоғары елдің демографиялық саясатында түбегейлі өзгерістер болуы мүмкін үкімет үй жағдайында қызмет көрсету әдістерін дамытуды жалғастырады сонымен қатар қоғамдық мекемелер мен қарттар үйінің жұмысын үйлестіру мәселесіне күш саламыз бос уақытты тиімді өткізу орындары мен қоғамдық асханаларды көптеп ашуға қажет